кеш жарық отандастар, бүгін 7 мамыр 2021 жыл. Барлық біздің осы бүгін мейрамдарымызбен құттықтаймын. Бүгін отан қорғаушылар күні, бізде өте үлкен мейрам болып жатыр, және бізде осы ораза ай болып жатыр. Барлықтарыңызды қабыл болсын деймін, ораза ұстағандарыңызға. Мейрам мен деп құттықтап қояйын. Бүгінгі біздің вебинарымыз, оған қарамастан біз ары қарай жұмыс жасаймыз. VectorWorld компаниясымен ары қарай қолданушылар ретінде, қоғамның серіктестері ретінде ары қарай біз жалғастырып жұмысымызды бастай берейік та. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ProfitBot жобасының жаңартылған маркетингі. Жаңартылған маркетинг. Жаңартылған дегеніміз ол бұл алдында біз өздеріңіз білетін шығарсыздар. Телеграм каналда болған, одан кейін біз сайтқа көшті. Содан бері мына біз әр күні табыстарды тауып отырмыз. Осы арқылы осы жобаны түсіндіре кетейін. Кімге түсініксіз болса, кімге немесе осы жобаны әлі түсінбей, әлі ішінде сұрақтар болса, соны былай ашық ретінде айтып түсіндіре кетейін. Жалпы бізде өздеріңіз білесіздер, VectorWorld Limited компаниясы, біз өте бұл қауым, тұтынушылар қауымы, бұның негізгі мақсаты біздің өздеріңіз білетін шығарсыздар, Искандер Хасановтың жобасы бойынша үлкен пазл маркетті құру. Соның ішіндегі сол пазл маркеттерде бізде әрбір нелер, жобалар, проекттер шығарылады, және бірнеше проектлар бар. Сол проектлардың ішінде ProfitBot жобасы. Бұл өте сондай жомартты, өте оңай, өте түсінікті жоба. Себебі басқаларға қарағанда, себебі бұның күнделікті жағы түсетін табыс, кірісіңіз көріп тұрасыздар. Бұның несі жағы сайтында немесе смартфон арқылы өздеріңізді депозиттеріңіз қалай ашылады, қалай кірістеріңіз көрінеді, және жағы қолдану өте оңай. Сондықтан да бұл былай айтқанда жаңадан серіктестерді шақырып көрсеткенге оңай да. Бұл жерде бізде бірнеше жағы нелер бар, программалар бар. Программалар болғанда өзінің шектеулердің арасындағы кіріс табысы бар. Осы арқылы серіктестерді шақыруға болады. Және де бұдан өте жақсы табыс табуға болады. Енді ары қарай жағы айта кетейін. Негізі VectorWorld компаниясы 2019 жылдан бастап, 2018 жылдың аяғынан бастап, 2019-2020 жылда бұл қатты сондай немен дамып келе жатыр. Ең басты мақсаты пазл маркет платформасын ашу. Сол пазл маркетте барлық жүретін жүйесі ретінде, жағы төлем жүйесі ретінде VEC деген валюта жүреді. Осы ProfitBot арқылы біз өзімізді кірісімізді жағы VEC валютамен кіргіземіз, және VEC валюта бойынша, криптовалюта бойынша биржадан біз жағы өзімізге қолданатын ақшаға аудара аламыз. Енді ары қарай айта кетейін, давайте ары қарай осы ProfitBot-ты қарастырайық. ProfitBot-ты негізі бұл сызықтық маркетинг. Бұған жағы несі жағы классический маркетинг ретінде кісілерді, мысалы, жаңадан серіктестерді қосып тапсаңыздар, бұлда 6 деңгейлі рефералдық программасы, бағдарламасы бар. Және бұлар біздің жағында тағы да бір қосымшасы депозитке байланысты, әрбір өзінің пайызының өзгеру кірісі бекітілген. Мысалы, былай қараңыздар. Мысалы, $10 бастап, негізі бұл ProfitBot-та, $10 $30,000 дейін
осы аралыққа депозит ашуға болады. Мысалы, $10,000 дейін тәулігіне 0,7% ашығып, ашып, және депозиттің мерзімі 200 күнге ашуға болады. Бұл не деген сөз? Яғни күнделікті, егер де осы аралықта ашсаңыздар, осы жаңағы сомасының аралығында ашатын болсаңыздар, 0,7%-бен, яғни күнделікті 200 күн бойы 0,7% түсіп отырады. Енді $10,000 және $20,000-ға дейін, $20,000 0,8%-ден ашуға болады. Бұл да өте жақсы кіріс. Бұл да депозит мерзімі 200 күн жұмыс деп отырады. Сол сияқты 20,000 доллардан бастап 30,000 долларға дейін депозит ашсаңыздар, онда 0,19% кіріс табу, күнделікті кіріс ретінде 200 күн жұмыс депозит жұмыс істеп отырады. Бұл жақта жағы классикалық сызықтық маркетинг және жағы күнделікті пайызды депозит ашып кіріс табуға болады. Сонымен қатар, бізде қазіргі таңда 1 сәуірден бастап білетін болатындар, үлкен жақсы промо болып жатыр, 3 айға созылған, әрбір дүйсенбі сайын 1%-тен, қазір үлкен жақсы сондай пайдаланып қалыңыздар, 1%, яғни 1%-дан депозит ашуға болады. Барлық қандай $10 бастап, $30,000 аралығында кез келген жаңағы қандай сомаға болса да 1%-ді пайдаланып, дүйсенбі сайын 1% бізде депозитті ашуға болады. Сол арқылы жаңадан кіретін адамдарды серіктестерге қызықтыруға болады. Өте былай айтқанда, айына егер де 1% болатын болса, сонда айына 30% табыс кірісі береді. Ал енді егер оғыр жаңағы промосы бітіп қалса да 0,17, бұл да жаңағы егер де былай қарап тұрсақ, та ол да жақсы қомақты жомартты былай кіріс деп ойлаймын, бірақ қазірде де промоны пайдаланып бұл өздеріңіздің пакеттеріңіздің депозиттеріңіздің көтерсеңізде болады және жаңадан серіктестерді қосуға болады. Бұл не үшін берілген? Себебі бізді неғұрлым қоғамыз тезірек жағы біздің Века компания туралы білетін болса, әрбір адам, әрбір жаңадан келетін серіктестерді құлағында болатын болса, бізде Пазл Маркет деген жағы үлкен-үлкен платформамыз өсуіне және ашуына тездетуге мүмкіндік береді. Сол үшін бізде жаңа промолар болады, сол үшін бізде жаңадан проектілер ашылады. Себебі жаңадан келген серіктестердің несін қызықтыру үшін және осы жерде қызықтырғаннан басқа бізде осы жерде тағы да өзімізге де болсын, қасымыздағы жаңадан келген серіктестерге де болсын мүмкіндікті беріп, мүмкіндікті пайдаланып алып деп біз осы тез арада және көбірек айтуымызға тура келеді. Енді мысалы қараңыздар, жаңағы да айтып кеткендей, 0,7, 0,8, 0,9 деген пайыздардың мысалдарын көрейік. Мысалы жобалық кірістің мысалдары дейді. Депозит егер $10,000 ашатын болсаңыз да, 0,7% ішінде, 200 күннің ішінде $1,400 пайда болады. Қараңыздар, мына жерде $1,000 деген бұл яғни өзінің денесі, және үстінен қосылатын 40% деген 200 күннің ішінде 40% береді екен. Так, 140% береді. Яғни, тоқтаңыздар, қазір жоқ. Үстінен кешіріңіздер, үстінен $1,400 көреді екенсіздер. Сонда бізде таза пайыз 140% береді екен. Таза пайыз. Ал енді депозитіңіз $10,001 болса, 0,8%-дан бұл 200 күннің ішінде
16 000 доллар пайс, ой, доллар кристалл облад, пол дегенмыз 160 пайз вадин табыс. Сол сияқты депозитіңіз 21 000 болса, 0.9 пайыздан жағы күнделікті кірістеріңізді санасақ, онда 200 000 депозит жұмыс істейді. Оның үстінде 36 000 пайда болады екен. Яғни үстінен көретін пайда 180% екен. Енді осындай тағы да бір ескерту бар. Оған өте күшті дер салыңызда, көңіл бөліңіздер. Кірген кезде жағы үстінде өзінің век сол кезде 1 доллардың бағасы тұрады. Қазіргі таңда бізде сайтта 4.3 және доллар ретінде, және райда деген 15 доллар болып тұр. Осыған көңіл бөліңіздер. Себебі кіргізген кезде және шығарған кезде осы не жағы бекітілген сайттағы цифрлар немесе курс бойынша бөлуге де болады. Сонда нақты сіздер век түрінде, биржаға қанша век шығатынын көресіздер. Және салымның негізгі төлемі салымның негізі төлемге кіреді. Депозиттен ерте жаба алмайсыз. Яғни қанша салдыңыз, сол 200 күнде жағы жұмыс істеп отырып, әрбір денесімен, өзінің күнделікті денесімен және үстінен қоятын пайызы сол бірге шығып отырады. Яғни қараңыздар, егер де қазір промо бойынша 1000 долларға сіздер депозит ашсаңыздар, 1%-ға да, сонда күнделікті 10 доллардан түсіп отырады. 200 күнде есептеңіз, онда 2000 доллар болып шығады. Сонда үстінен пайыз кіретін 200% көре аласыздар. Қазіргі промо бойынша. Ал енді негізі профитботтағы жобада 0.7 мен 0.19 арасындағы кірістер. Проценттік кірістер. Тағы соған енді тағы бір ерекше көңіл бөлетіңіз. Егер де сіздер жаңадан адам сервистерді кіргізетін болсаңыздар, сол жағы командаңыз көбірек қосылып, олар өздері күнделікті депозиттерін ашсаңыздар, бізде мына жақта фактор X5 деген бар, оған көңіл бөлу керек. Егер жаңағы сізді кіретін депозиттен түскен кіріс және серіктестерден түскен сыйақы, бонустардың бәрін қосқан кезде 5 еселенсе сіздердің жаңағы неде ашқан депозитіңізден, онда 200 күн тоспай жаңағы тез арада осы не жабылып қалады, депозит автомат түрде жабылып қалады. Яғни сіздің жаңағы үстінен көретін пайдаңыз 5 есе асып кетеді да, одан кейін бұл жаңағы программа өзінің орында, яғни жаңағы несін кірісін, өзі табысын тапты деп автомат түрде жабады. Осыған көп көңіл бөліңіздер. Және бұл неде сайтта немесе телефон, смартфондарында осыны көрсетіп тұрады, ескерту ретінде мынандай бір не сызықтық шкала болады. Сол жерде байқап қарасаңыздар болады. Соған назар аударыңыздар. Былайша айтқанда ProfitBot ең оңай программа және қызықты программа. Себебі бізде 6 деңгейлі рефералдық бағдарламасы бар. Бірінші жолдағы сервис лично дейді ғой, лично приглашенный орысша. Жеке шақырылған адамдарыңыздан, егер де сіз ол депозит ашатын болса, сіз бірінші жолдан 7% пайда таба аласыздар. Компания осылай сыйақы ретінде беріп тұр. Ал екінші сол шақырған адам, екінші адамын шақыратын болса, өзінің личкасын шақыратын болса, ал сізге ол екінші
жолда адамдар болып саналатын болса, онда сіздер олардың ашқан депозиттен 3% түседі. 3% енді орысша айтқанда вторая линия, да, екінші жолда. Содан пайда түседі. Енді ал үшінші, төртінші, бесінші және алтыншы жолдағы тұрған жаңадан қосылған серіктестер, сіздердің тұрған бірінші жолдағы шақырған адамдардың астында адамдар өздері қосыла береді ғой. Сонда алты деңгейге дейін сіздер пайда табыс таба аласыздар. Яғни бұдан үшінші мен алтыншы деңгейдегі жазылатын адамдардың шақырған депозиттерінен сіздерде 1% түсіп отырады. Қарап тұрсақ, бізде жұма сайын, кешіңізде, дүйсенбі сайын 1% промоға қатысатын болса, жаңағы барлық жаңадан және жаңа болсын, ескі болсын серіктестерінен олар депозит ашқан сайын сіздерге де сол жаңағы процент ретінде пайда кіріс таба аласыздар. Бұл өте жомартты программа, және сіздер жаңағы өздеріңізде баланста көріп отырасыздар, қанша түскенін. Өздеріңіз депозиттерін ашатын, жаңа 200 күндік депозиттен күнделікті түсіп отырады сізге кіріп. Және жаңадан қайтадан депозит ашқандар болса, солардан да рефералдық бонус ретінде сіздерге тағы да кіріс пайдасы болады. Бұл былай айтқанда профитбот өте сондай оңай да, шақыруға да болады, және қызықтыруға да болады, және өте үлкен байлықты табыс табуға болады. Бұл алты деңгейлі рефералдық бағдарламадан басқа тағы да бізде осы айтқанда карьерный рост бар. Оны қазір кейініректе түсіндіріп беремін. Міне, карьерный рост деген осы жаңағы бірінші, егер де біз алты деңгейлі рефералдық программа десе, бағдарлама, ал мына жерде егер де кәдімгідей тағы да жаңа қызықтырып командамен жұмыс істейтін болса, компаниядан бонуспен және қосымша пайыз бізге жаңағы распространитель дейді ғой, осы көбірек айтқаным үшін бізге сыйақы тағы да бізге беріп тұр. Мұны қараңыздар, егер де сіз $10 бастайтын болсаңыздар, сіз жай ғана партнер боласыз. Және жаңағы $10 бастап, сіздің жаңадан адамды шақырмасаңыздар, онда жай ғана салымшы ретінде боласыз. Ол тек қана жаңағы депозиттен 200 күннен алатын күнделікті өзіңізге кіріс несін, пайызын алып тұрасыз. Енді егер де сізде команда болатын болса, команда жаңағы шақырып, сіздерді адамды шақырғаннан кейін олардың жаңағы осы жерде кіріс табуға, кіріс табысын көтеруге деп жаңағы айтсаңыздар, онда сіз өздеріңіз лично депозит салғаныңыз, өзіңіздің жеке дара депозитіңіз $300 бастап, және бірінші қатардағы барлық қанша, мысалы 10 адам болсын, 5 адам болсын, барлық сомасын қосқан кезде $5000 көлемі болатын болса, сізде компания онда R1-де жаңағы несін сізге значок ретінде карьерный рост көрсетеді сізге, және жаңағы $100 ретінде балансқа сүртіп береді. Енді егер де сіздерде екінші сатыдағы болатын болса, екінші карьерный росттың ішінде O2 деген бар, ол егер де сіздің салған депозитіңіз, жеке депозитіңіз $1000 болатын болса, ал екінші қатардағы, жаңа бірінші қатар дегеніміз ол $5000, екінші қатарда қосылатын жаңадан серіктес, жаңадан болсын, ескі серіктестеріңіз болсын, олар өздері депозит ашқан сайын олардың көлемі $25000 асатын болса, сол көлемде онда компания сізге $500 қосып сыйақы ретінде, бонус ретінде тағайындайды. Ол $500 шығарсаңыз да болады,
немесе қайтадан депозит ашуыңызға да болады. F3 дегеніміз, F3 дегеніміз, сіздің жеке депозитіңіз 3000 доллардан бастап, ал енді үшінші қатардағы, үшінші қатардың көлі шақыры деңгейдегі серіктестерінің салған депозиттерінің ішіндегі барлық сомасы 75 000 доллардың көлемінде болса, онда сіз F3 деп аталасыз да, және бірінші қатардың серіктестерінің арналған шарттары болады, яғни F3-ті алу үшін екі серіктес O2 деңгейде болу керек. O2 деңгейі дегеніміз жаңағы 1000 доллар және екінші қатардағы 25 000 долларының көлемі. Және бір серіктес R1 деңгейде болу керек. Сонда, егер осы шарттар орындалатын болса, күнделікті төлемдерден 2% бірінші қатардағы серіктестердің депозиттері бойынша кіріс пайда болады. Ол жағы түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Күнделікті 2% түсіп отырады, бірінші қатардағы серіктестерді. Бұл F3 деген. I4 деген, енді I4-ті қарастырайық. Бұл жақта жеке депозит 15 000 долларға ашылады. Және 4-ші қатардағы көлемі, 4-ші қатардағы көлемі 250 000 доллардың депозитінде болу керек көлемі. Және 2 серіктес F3 деңгейде, және 1 серіктес O2 деңгейде болу керек. Сонда күнделікті төлемдерден 2% бірінші қатарда күнделікті төлемдерден 2% бірінші қатардың серіктестік салымдары бойынша болады екен. Мына жақта бір қателікте болып жаққа анықтау алу керек. Күнделікті төлемдерден екінші қатардағы болу керек деп ойлаймын. Осы анықтап алайық. Кейін қазір анықтап аламын, қараймыз. Енді тағы да T5 деген, яғни жеке депозитіңіз 30 000 долларды болу керек. Жеке депозит. Ал енді 5-ші қатардың көлемі 1 000 000 долларғаның аралығында болу керек. Және сол деңгейде болу үшін I4 деңгейде 2 серіктес, және F3 деңгейде 1 серіктес болу керек. Сонда күнделікті төлемдерден 2% алып отырасыз. Бірінші, екінші және үшінші қатардағы серіктестердің салымдарының бойынша. Күнделікті төлемдерден, күнделікті 1%-дан түседі, оның барлығына қосқандағы 2%-дан тағы да қосымша түседі. Осындай өте былай айтқанда жомартты бай, маркетинг және жоба. Профит бұтты. Ол, былай айтқанда, оңай, 10 доллардан басталады. 10 доллардан, мысалы, егер де мен осы жағы табыс көрем десеңіздер, 10 доллардан бастасаңыз да болады. Яғни сізде реферальный ссылка ашылады. Және осы рефералдық ссылка арқылы жаңадан қосылған серіктестерге беріп, тіркеліп, сіздердің депозиттерін өсетін болса, қайтадан депозитті көбейтуге болады. Өстіп-өстіп, ақырын-ақырын өздерінің кіріс табысын көруге болады. Сөзі былай айтқанда табыстың көзі деп есептеймін. Енді ProfitBot жобасына қатысу үшін не істеу керек? Бірінші, ең алдымен шақыратын аплайн дейді ғой, спонсор. Баяғы сөз бойынша спонсор. Шақырушының мына жаңа технология, жаңа терминдер бойынша аплайнның сілтемесін аласыз. Бұл реферальный ссылка дейді орысша, қазақша сілтемесін аласыздар. Одан кейін сол сілтеме арқылы тіркеліп, век монетасын биржада сатып алып, сіздің аплайныңыз оның бәрін көрсетеді. Век монета бойынша кіргізесіздер, сол жерде жазылып тұрады, қанша монета қосу керек.
Сонан кейін кабинетті шот несін балансты толтырамыз, век толтырамыз. Барлық не төлеу, шығару, сату жүйесі бәрі век валютамен бізде жүреді. Бірақ жа профит ботта доллар есебі ретінде біз өзің үйреніп қалған көз бойынша долларды көрсетіп отырады. Бізге ыңғайлы болу үшін және жағы кішкене былай мына жақта мыңызбен векпен доллардың айырмашылық есеп санап көзіміз үйрену үшін осы профит ботта жақсы көрсетілген. Сонан кейін депозитті ашамыз. Депозитке есептеген күн сайынғы пайыздарды аламыз. Көрініп тұрады жаңағы сайтымызда жазылса, жаңа депозит ашылатын болса, барлық жазу қашан қосылды, қанша күн қалды және күнделікті қанша тұратын, оның бәрі жерде жазылып тұр. Жағы айтып отырғандай, 6 деңгейге дейін жағы нені пайдаланып, осы бағдарламаны пайдаланып, 14%-ға дейін табыс тағы да табуға болады. Бұл былай айтқанда линейный, бірінші депозиттен алуға болады пайда, одан кейін жаңадан адамдарды шақырғаннан кейін олардан түскен пайда депозитінен. Және егер де сіздер карьерный рост жасасаңыздар, ол жақта да пайда алуға болады. Мен айтып отырмын, бұл өте жомарты, өте жаңағы былай айтқанда ақшасы жоқ немесе сондай көп емес, бірақ жұмыс істегенге табысын көтеремін десе, бұл жерде мына профит бот өте жақсы бағдарлама деп есептеймін. Профит бот кабинетте жеке баланс толтыру, жаңа айтып кеттім, криптовалюта векпен толтырамыз. Векпен. Және күнделікті кіріс табысын біз доллар ретінде көрініп тұрады ол бізге. Себебі мына маркетинг бойынша жобада солай бекітілген, солай былай айтқанда біз басқа бағдарламаға қарағанда кішкене век қанша екен, қанша санау, қанша бізде штукпен көріп отырамыз да, соны былай сезінбейміз. Ал егер де өзіңізді үйреніп қалған жаңағы не долларды көргеннен кейін кішкене былай есептеу, басымыздағы есептеу пайда болады. Біз оны былай айтқанда сенімді көреміз. Себебі век валютаға ауыстырған кезде біз өзі көріп тұрған, мысалы Алматы офисында біз көп презентация береміз, иә, жаңадан келетін серіктестерге түсіндіреміз, сонда жаңа қабылдау қабілеті кішкене не болады да, жаңағы доллар қайда, век қайда деген сияқты. Ал енді профит ботта жаңа осы сайтқа осы байланысты мен айтып отырған сол оңай сол жерде көріп отырасыздар, қанша пайыз түскенін, қанша доллар түскенін. Сол жерде оңай есептеуге және көзге жағы жақын, былай айтқанда жылу болып көрінеді. Вот тағы не айтайын, мен жаңағы айтып кеткендей промо қазір бізде болып жатыр. Профит бот жобасында әр дүйсенбі сайын жаңадан ашылған депозитіңіз 200 күн жұмыс істеп тұрады және 1%-дан алуға болады. Осы мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Тезірек жаңадан қосылатын, егер де тек қана дүйсенбіні қоспай, сіздер осы бір аптаның ішінде жақсылап тұрып жұмыс істесеңіздер, жаңадан қосылатын серіктестерге ссылкаларыңыз, рефералдық ссылканы беріп, тіркеп, дайындап, ал енді дүйсенбіге дейін сіздер жаңағы қандай өзінің қалтаға байланысты ақшамен кіріп, $10 бастап, немесе $100 болсын, $200 да болсын, дүйсенбіде жаңағы 1%-дық промоны пайдаланып депозитті ашуға болады. Мысалы, егер депозит $10,000 ашатын болсаңыздар, 1%-дан 200 күнге жаңағы $20,000 сізге пайда болады. Жаңағы осы 200 күннің ішінде 200% яғни кіріс болады. Осы промоны пайдаланып қалыңыздар. Себебі бұл тек қана жаңағы бізге 3 айға деді, сол промо болады деп. Әрбір дүйсенбі сайын қазіргі таңда, мысалы егер де біз 1 сәуірден басталатын болсақ, бір айымыз өтіп кетті.
бір айын өткіздік, яғни 4 аптаны, 5 аптаны пайдаландық. Енді ары қарай 2 айымыз қалды, яғни даже 2 айымыз, 1 жарым айымыз қалды. Алдағы келе жатқан, мысалы, дүйсенбіге дейін жаңадан кіретін серіктестер болсын, осын түсіндіріп айтсаңыздар да болады. Ал жоғарыда шақырған аплайындар да осы проманы айтып та деп жатқан шығар өздеріңізге. Осыны пайдаланып қалыңыздар. Депозитті көтеруге болады. Себебі олар жаңадан қосылатын, жаңа ашатын депозит сізге бірінші жолдан, бірінші деңгейдегі адамдардан 7% түседі. Ол сол 7% түсетін болса, сізде 10 долларды, егер де 10 долларлық уже баланста 10 доллар болатын болса, сіздерді уже жаңа депозит ашуға мүмкіндігіңіз бар. Осыны пайдаланып қалыңыздар. 7% түсетін болса, бұл жерде баланста көресіз, 10 доллардан асатын болса, 1 доллар деп, ой, 1 несін пайыздық депозитті тағы да бір депозит ашып қоясыздар. Мысалы, мен өзімдікін айтатын болсам, менде қазір бір 30 шақты депозит ашылды ғой деп ойлаймын. Бәрі осы проманы пайдаланып, ашылғаннан бастап, ол бізде 15-ші желтоқсанда басталған болатын. Сонда әрбір проманы мен қолданып жатырмын. Және өзім командама да айтып жатырмын да, осыны жағы 1%-дық мені жіберіп алмаңыздар деп, иә. Мүмкіндіктерді солай ашқан кезде мен де осы барлығынан жағы тағы да кіріс пайда болады да, мен де оған қарамастан тағы да мен депозиттерді ашып отырмын. Мен осылай өзімнің пакетімді көтеріп жатырмын. Сіздерге де осында пайдалануға болады. Себебі компания осы мүмкіндікті беріп жатыр, осыны шартты орындап жатырмыз. Қалай шарт бойынша жасағаннан кейін біз өзіміз табысымызды көтеріп жатырмыз. Сонда өте жақсы жағы бай. Площадка дейді ғой, қаржы площадкасы өте тамаша. Ал енді сұрақтарыңыз болса, жағы кімде қандай сұрақтарыңыз бар, қойыңыздар, талқылайық. Түсінікті болды ма? Кішкене атсалысайық. Қазір бізге не жазуға сұрақтар жазыпсаңыздар болады. Чат ашылды. Мүмкіндігінше жауап беремін. Достар, серіктестер, сұрақтарыңыз бар ма? Дос отырым. Сұрақ болса, жақсы болар еді. Жалпы біздің Века компаниясы ол дамып келе жатыр. Өзінің 15 жылға қойған жоспары бар, бағдарламасы бар. Ақырын тәй-тәй етіп біз басып жатырмыз, иә. Әлемге танытып жатырмыз. Искандермен бірге осы идеяны қолдап, Пазл маркетке қарай жүріп, Пазл маркет деген үлкен алаң болады. Крипто алаң, сол жерде біз тұтынушылар ретінде өз товарларымызды қойып, жағы өзіміз не жасаймыз да, қалай десек, обмен дейді ғой, айырбастау, сатып алу деген, сондай біз Пазл маркетке қарай кетіп бара жатырмыз. Яғни осыны біз тезірек Пазл маркетті ашатын болсақ, және үлкен біз әлемге танымал биржаларға кіретін болсақ, тезірек біздің қауымыз өседі. Сондықтан да бізге осындай мүмкіндіктерді беріп жатыр. Осыны пайдаланып қалайық, максимум бойынша пайдаланып қалайық. Ертең осындай тағы да мүмкіндіктер бере ме, жоқ па, енді білмеймін. Кез келген уақытта проманы тоқтатып қою мүмкін. Сондықтан да қазірге осы мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар. Ал енді 6 деңгейлі рефералды деген ол өте тамаша, шақыруға өте оңай, және табыс табуға өте оңай деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз жоқ қой деймін, бәрі түсінікті болған шығар. Рахмет сіздерге тыңдағаныңыз үшін.
уақытты бөлгені үшін сіздерге алғыс айтам. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Біз осы қазақ тілінде көбінесе беріп, қазақ тілдің аудиторияға жеткізсек деп ойлаймын. Сол үшін осы нені алып отырмыз, жоспарымызды алып отырмыз. Кездескенше барлықтарыңызға рахмет, сұрақтарыңыз болмаса, қош сау болыңыз. Келе жатқан мейрамдарыңыз құтты болсын.